Ұлттық банк базалық мөлшерлемені 11%-ға дейін төмендетті. Данияр Ақышевтің айтуынша, тиісті шешім қабылдауға инфляция деңгейінің төмендеуі және қаржы нарығындағы тұрақтылығы оң әсер еткен. Қаржы демекші, биыл индустрияландыру картасы аясында құны 700 миллиард теңге болатын 100-ден астам жоба іске қосылады. Нәтижесінде 10 мың отандасымыз жұмыспен қамтылмақ. Бұл туралы инвестициялар және даму министрлігінің алқа мәжілісінде айтылды. Министр Жеңіс Қасымбектің айтуынша, алдыңғы қатарлы сандық технологияны енгізу үшін биыл 10 пилоттық кәсіпорын іріктеліп алынады. Сондай-ақ ведомство өңделген өнім экспортын ұлғайтуға басымдық бермек. Бүгінгі таңда отандық өнімдерді Қытай, Иран, Түркия нарықтарына шығару жөніндегі келісімдер жасалып жатыр. Сауда миссиялары ұйымдастырылып, экспорттық келісімдер қаржыландырылуда. Осылайша кәсіпорындардың өнімін шетелге шығаруына қолдау көрсетеміз. Бүгінгі күні Қазақстан 117 елге 960-тан астам тауар түрін экспорттайды.